Ассалому алейкум, құрметті көрермен. Қазақ халқының тарихы керемет оқиғаларға толы. Салт-дәстүрлері, әдет-ғұрыптары да жетерлік. Әрине, өз тарихымызға шаң жуытқымыз келмейді. Бірақ біздің тарихта да қара дақтар бар. Салт-дәстүрімізде өзге ұлт түсінбейтін тұстары көп. Тайлақ тарту ойыны қазақ тарихында болған ба? Жаңа түскен келіннің пәктігін тексеру ғұрпы әлі де кездеседі ма? Көненің қыз алып қашуы мен қазіргінің қыз алып қашуы немен ерекшеленеді? Әйелдер жаңа туған сәбидің кіндігін неге жейді? Бүгінгі шығарылымда бүкіл қазақ халқының қолданысында жүрген дәстүрлермен емес, белгілі бір өңірлерде таралған сұмдық ғұрыптар мен ырымдармен танысамыз. Сондай-ақ біздің тарихымызға жазылған анайы деректердің өтірік не шын екенін анықтауға тырысамыз. Осы тұста айтып кетер жағдай, бұл видеодағы деректер менің ойымнан құрастырылмаған, ашық дерек көздерден алынған ақпараттар. Ал бейне басталмай тұрып, қолдау көрсетіп, пікір жазатын көрермендерге алғыс айтамын. Жаңадан қосылған көрермен болсаңыз, арнаға жазылып, бейнені достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Баршаңызға жақсы қаралым болсын. Шакамуру арнасына қош келдің. Жаңалық көп сіздер ойын бөлісетін. Тайлақ тарту ойыны. Ежелгі ғұн жұртында тайлақ тарту деген анайы дәстүр болған. Ол ойынның мәні мынандай. Тырдай жалаңаш жас келіншек ортаға шығып, үстіне қымбат кілем жабылып, асыл бұйымдар артылған түйенің жібек бұйдасын тісімен шешіп алып, жұрт алдында тайлақты жетектеп, билеп өтетін болған. Мұндай тағылық би өте ерте замандарда ойын сауық, қызық ретінде қалыптасқан. Бұл ескі салттың түрк елдерінде болғаны түрлі жазба деректерде, аңыздарда кездеседі. Мысалы, мың жылдық тарихы бар Манас жырында осындай салтқа сұлу әйел шықпай, кемпірлеу әйел шығып, түйені тісімен шешіп әкетеді. Осы ойынды қызықтап отырған Манас, қыз емес кемпірді көргеніне наразы болған екен. Мұндай анайы дәстүр қазақ даласында да бертінге дейін болған деседі. Өткен ғасырда Ұлытау баурайында болған аста тайлақ тартуға шыққан әйел, үлкендердің көрген жері, кішілердің туған жері деп келіп, шөккен түйенің бұйдасын тісімен шешіп әкетіпті. 1920 жылдары Торғай даласында есімі көпке белгілі Қарман Досай қажының астындағы қалы кілем жабылған нарды Нарыш деген жас келіншек шешіп әкеткені хатқа түскен. 1914 жылы Қаратау Қазығұрт елінде аса қадірлі Сопбекті атқа астында осы салтқа Айымбала деген жесір әйел қатысып, тайлақты тісімен шешіп алған екен. Негізі бұл қазақ халқының көп тараған, бәріне белгілі болған салт-дәстүрі деп айту қателесуге жатады. Бұл өте сирек кездесетін және сұмдық бай адамдардың тойларында орын алған ойын түрі. Ойынға қатысқан қыздар амалы жоқ кедей отбасылардан шыққан, жесір қалған әйелдер болған. Ешбір әке қызын, ешбір бауыр қарындасын ел алдына жалаңаш шығарып, өз абыройын төгуге жол бермейді. Салттың бұл түрін белгілі этнограф суретші Николай Хлудов мерекелік бәйге деген картинасында өте анайы түрде бейнелеген. Онда ол қалың жұрттың көзінше кеудесі салбыраған жас әйелдерді жалаңаш етіп көрсетеді. Кезінде алаш көсемі Ахмет Байтұрсынов осы Хлудовтың қазақ әйелдері тұрмысын бейнелеген картиналарын Хлудов неден қателесті деген жазбасында өлтіре сынаған. Ахмет Байтұрсынұлы: мұндайды өз басым көрген емеспін. Мұндай думан қазақ тұрмысында өте ертеде әбден болуы мүмкін. Қариялардың айтуынша, мұндай бәйге ертедегі аса үлкен ас пен тойларда тағылық түрде көңіл көтеру кезінде тігілсе керек. Суретші Хлудов менімен әңгімесінде мұндайды өз көзімен көргенін айтқаны бар. Алайда орыстың сөзіне сене қою қиын, деп уәжін алға тартады. Қиялы жүйрік болған Хлудов жоғарыдағы салтты өз көзімен көрмесе де, жұрттан естігенін өз бетінше жобалап сала салғаны анық. Хлудов қазақ қыз келіншектерін көп суреттерінде жалаңаш салған. Жүн сабап жатқан қазақ әйелдері деген атау берілген бұл суретте киіз үй ішінде кеудесін жалтыратқан әйелдер бейнеленген. Қазақ қызының кір жууы, киіз үйдің көрінісі, бала емізген ана, шомылып жүрген қыздар, сарқырама астындағы қыз, барлығында анайы суреттер. Осы суреттерге қарап, орыстардың қазақ ұлтын төмендетуге, жаман атты қылуға, екінші санатты жабайы адамдар ретінде көрсетуге тырысқанын байқауға болады. Қазақ әйелдері орысқа кеудесін көрсетіп, киіз үйге кіргізді дегенге сену қиын. Шашын кимешекпен жапқан аналарымыз кеудесін ашуға ұялмаған деген әңгіме ойға қонбайтын дүние. Бұның бәрі Хлудовтың арсыз қиялы деп білемін. Ал тайлақ тарту ойыны көне уақыттарда қазақ жерінде болған да шығар. Десек те тағылық түрде көңіл көтеру халқымызда бір заманда болған дәстүр екен деп, мынау азған заманда қайта жаңғыртқысы келетін арсыз топ шықпасын деп тілейік. Ерте замандағы қыз алып қашу. Көнеде қазақ халқының қыздары әкесінің шешімі бойынша тұрмысқа шыққан. Әдетте қыздар ерте жастан әкесі таңдаған жұртқа атастырылып қойған. Қыз бой жеткенде әкесі сол жұртпен құдаласып, қалың мал алған. Артынан жасауы түйеге артылып, күйеуінің үйіне жіберілген. Алайда қыз әкесінің таңдаған жұртына емес, өзінің сүйіп қалаған жігітімен қашып кететін жағдайларда болған.
Мындай адет 7 жаргынын өзүндө кылмыш болуп саналды. Ол заманда бирөөдүн кызын немесе некели айелин эч келисимсиз алып кашуу өлүм жазасына кесилген. Атастырылган кыз кашып кетсе, онун ата-анасынын намысына, абройуна сумдук зыянын келтирген. Жана алар өздөрүнүн кашып кеткен кыздарынын ордуна башка кыз берген, немесе кун төлөгөн. Тарыхтан белгилүү болгондой, Калкаман мамырды кебек эңликти алып кашып косулган. Арине онун арты кайгыга уласканы белгилүү. Көнөдөгү кыз алып кашуу өтө сирек кездешкен. Себеби ондой окуга өлүм менен аякталуу абдан мүмкүн эди. Ал эгер жигит өзүнө атастырылган калындыгын алып кашса, ат чапан айып төлөйдү. Жана бул оор кылмыш болуп эсептелмейди. Өзүнө айттырылган кызды алып кашуу көбүнесе күйөө жигиттин калың малын түгөл төлөөгө жадайы жетпегенде болот. Ал энди биздин убакыттагы алып кашууга токтолсок, биздин убакытта кыз алып кашуудун бир нече түрү бар. Соларга жеке-жеке токтолайк. Биринчи жагдайда кыз менен жигит өз ара келисип, турмуш курууга бел бууда. Бирок кыздын ата-анасы карсы. Осы жагдайда жигит кызды өз үйүнө алып келип, кыздын үйүнө хабаршы туустарын жибереди. Хабаршылар кыздын кайда, кимге турмушка чыккалы жатканын, келисимин берип, өз эрки менен калганын хабарлайды. Артынча жигиттин үйүнө кыздын куугунчу туустары барып жагдайын биледи. Содан кийин эртесине бет ашар, сатын салса тойлору өтөдү. Экинчи жагдайда кыз менен жигит турмуш курууну шешеди. Эки жактын да ата-анасы келисимин берип отур. Бирок кыз узатуу жана үйлөнүү той өткөрүүгө шамалары келмесе, өз ара алып кашуу аркылуу үйлөндүрүүгө келишеди. Бул өнөмдүлүк максатында жасалган чара. Энди үчүнчү, эң зоракы жабайы жагдай. Бул жигиттин өзү таанымайтын, көчөдө көргөн, сөз байласпаган кызды алып кашуу. Бундай жол менен курулган отоодан дени дурус отбасы чыгуу кыйын. Осылай үйлөнгөндөр Казакстандагы ажырашуу статистикасынын жогору болуунун себепкерлери. Кыздан жолу болмаган жигит достору менен көлүккө отуруп, сыртынан бакылап жүргөн, немесе түр алпети унаган кызды келисиминсиз үйүнө алып кашады. Үйүнө келгенде кызды кыйнап бөлмөгө камап, карсылыгына карамастан басына орамал тагады. Эгер эч кандай көндүрүүлөргө көнбөгөн кыз кетүүгө чечим кабылдаса, табалдырыкта карта же жатып, өтсөң менин үстүмдөн өт, жолуң болмойт деп каргыс айтады. Батылы бар кыздар эч нерсеге карамай кетип калады. Барлыгына косо арыз жазып, жигитти соттатуу мүмкүн. Ия, бул заң менен кудаланатын оор кылмыш жана адам урлоого жатады. Ислам дининде кызды эркинен тыс алып кашуу харам. Аке шешесинин разылыгынсыз кызды алып кашуу шаригатка кайшы. Ал кудалык чараларын аткарууга шамасы келмеген отбасылар өз ара келисип, кызды алып кашууга уруксат этеди. Сону менен кыз алып кашуу көне тарыхыбызда сирек кездешкен куруп, кыз алып кашуу болгон күндүн өзүндө кыздын келисими шешүүчү рөл аткарган. Ал азыр куруп бурмаланып, кыздын келисими эң соңку катарга коюлду. Салдары көп жагдайда кайгылуу аякталады. Бул кыздын тагдырын, өмүрүн куртуу. Келисимсиз кыз алып кашуу тек алшак аулда жерлерде кездеседи. Бирок сонун өзүн түбөгөйлү токтотуу керек. Жаңа түскөн келиндин пактыгын тексерүү. Осы түстө оңтүстүк өңүрдүн кээбир шалгай аулдарында өтө сирек кездесетин урупту айтканды жөн көрдүм. Бул дастур боюнча неке түнүн өткөрүү үчүн калындык менен күйөө жигитти бир бөлмөгө киргизеди. Ак матадан төсөк салынады. Эртесине жигиттин анасы немесе жеңгелери бөлмөгө кирип, ак төсөктө тамган каны менен бирге илип кояды. Содан кийин үйгө жигиттин айел туускандары келип, келиндин колунан татты шай ичеди. Кейиннен бөлмөгө кирип, пактыктын далелин көрүп, көрүндүк береди жана кыздын адал болганы менен кутуктайды. Пак болуп келген кыздын аброю жогору болады. Ал эгер пак болмосо, өмүр бою бетине басылып айтылады немесе ажырастырылады. Бул салт да көптөгөн жанжалдардын себепкери болуп, жаштардын ажырашууна алып келетини өкүнүчтү. Дарыгерлердин айтуунча, алгачкы жыныстык катнаш кезинде өнөмү кан чыга бермейди. Ал ар бир айел агзасынын жеке эрекчелигине байланышты. Бирок дастур каннын болуун талап этеди. Негизи пактык текшерүү көптөгөн Орто Азиялык мамлекеттерде бар. Сыгандар үйлөнгөндө бул салтты катуу устанады. Үйлөнүү тоюнан кийин сыган жаштары бөлмөгө кирет. Той коноктору сыртта күтүп турады. Барлык аякталгандан кийин жигит кан тамган төсөктү алып чыгып, коноктарга көрсөтөдү. Бир кызыгы сыган жаштары 11-13 жашта үйлөнөдү. Айтса да өзүбүздүн ата салтыбызда осындай дастур жайлы деректер таппадым. Ал сиз бул дастурду колдойсузбу? Оюңуз кандай? Пикирде бөлүшүңүз. Энди биз көнөнүн эстен чыгып бара жаткан салт дастурлору менен таанысайык. Сыйыт. Эжелги дастурду кайтыш болгон адамдын тутунган кийимдерин, онун денесин жууга кирген адамдарга үлөстүрөдү. Баш жагын жууганга бас кийимин, денесин жууганга шапанын, аягын жууганга етигин атап, таза, тутунулмаган кийимди үлөстүрөтүн салт болгон. Эгер өлгөн адамдын кийими эч кимге берилмей калса, аруак жалаңаш жүрөдү деген сеним болгон. Амеңгерлик. Амеңгерлик күйөө кайтыш болуп, жесир калган айелдин кайын агасына немесе кайын инисине, болмаса жубайынын эң жакын туустарынын бирине турмушка чыгуу, некелесүү.
Бул казак коомунда эрте замандан кагыйдага айналып, заң нормасы ретинде калыптасқан. Аға өлсе женге мура, ини өлсе келин мура, айел ерден кетсе де елден кетпейди деген мәтелдер осы дәстүрдің куәлігі іспетті. Жеті жарғыда ері қайтыс болған жесірдің елден кетпеуін, күйеуінің қандас туыстарының біріне күйеуге шығуын міндеттеген. Қазақ қоғамында әмеңгерліктен бас тарту сирек кездескен. Жесір қалған жеңгесін немесе келінін алған жігіт жетім қандас іні қарындастарына мейірімді болады. Сондықтан жесірді жат жерге жібермей, елде қалдырған дұрыс деп саналды. Балдыз қалың. Қалың малы төленіп қойған қалыңдықтың тұрмысқа шықпай жатып қайтыс болған жағдайында қазақ дәстүрі бойынша қалыңдықтың сіңлісін алуға құқылы болған. Бірақ ол жағдайда қосымша қалың мал төленеді және ол балдыз қалың деп аталады. Ал біз келесі кезекте қазақстандықтардың төбе шашын тік тұрғызған осы заман ырымдарымен танысайық. Жаңа туған сәбидің кіндігін жеу. Осындай ырым құрсақ көтере алмай жүрген келіншектер арасында бар екен. Ал егер балаңыз ұзақ уақыт сөйлемесе, өңішпен қылқындыру деген ырым бар. 2-3 жасқа дейін тілі шықпаған бала үшін арнайы қой сойылады. Соның ішегін баланың мойнына салып жәймендеп қылқындырады. Осындай әрекеттерден кейін бала тілі тез шығадымыз. Бұл ырымда санаулы аймақтарда белгілі. Өз басым алғаш рет ғаламторда көріп қатты таңғалғаным бар. Бір адамдар тілі шықпаған баланы ішекпен қылқындырса, енді бірі тұрмысқа шықпаған 40 жасар әйелдің тұсауын кесумен әлек. Негізі бұл тұрмысқа шықпай отырып қалса өзінің теңін тапсын деп ырымдап жасалған ырым екен. Бұл мейлі. Еңгезердей жігіттің сүндет той өткізгеніне қалай қарайсыз? Тым шектен шыққан ырым екеніне келісесіз бе? Ырым дегенде бұл ырым да емес қой, жай елге келеке мазақ болу. Бірақ бұдан да сұмдық, қазаққа тән емес, оғаш ырым бар. Бұл Қазақстанның қай өңірінде болғаны белгісіз, қандай мақсатта жасалған ырым екені де түсініксіз. 2 жасты тізе бүктіріп, 2 жастағы әйел бастарынан шекиетпен ұруда. Осы ырымды келін үйге жаңадан түскен кезде де қолданады екен. Ал енді бір бесік той кезінде түмек шүмек арқылы арақ ішіп ұрпақты болуды тілеуде. Қыздың шүмегінен арақ ішсе, қыз босанады. Ал егер ұлдың шүмегінен ішсе, ұл туыладымыз. Енді бір құдалықта ақ матаны байлап айнала билеп жүр. Бір үйді бүлдіршінді ас үстіне отырғызып, тағы бір нәрсе істеп жатыр. Айта берсең жаңалық көп. Бұл видеоларды көрген Африканың жабайы адамдары жаға ұстаған шығар. Осындай оғаш, ешкімге белгісіз, жаңадан пайда болған сұмдық ырымдар, ғұрыптар, дәстүрлер қайдан шығып жатыр? Баяғының тойында тайлақ тарту болды, болмады деп сын айтпас бұрын, қазіргі тойлардағы жағдайларды түзетіп алуымыз керек аушамасы. Осымен құрметті көрермен бүгінгі шығарылым соңына жетті. Ал сіз қандай қазаққа жат ырым дәстүрлерді білесіз? Өз ойыңызды пікірде жазыңыз. Бейне ұнаған болса лүпіл басып, достарыңызбен бөлісіңіз. Ал егер арнаға жазылмаған болсаңыз астыдағы қызыл подписация батырмасын басып, зорға айналдырыңыз. Сонда келешекте шығатын қызықты бейнелерді жіберіп алмайтын боласыз. Сіздермен бірге болған Шака Муро. Келесі бейнелерде жолыққанша, қош сау болыңыздар. Шака Муро арнасында қош келдің. Жаңалық көп сіздер ойын.